Армысыздар, құрметті достар. Бүгін біз қазақ күресінен, самбо күресінен және дзюдо күресінен халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Спорттың осы үш түрінен Қазақстан Республикасының бірнеше дүркін чемпионы. Қазақ күресінен және самбо күресінен Азия чемпионатының жеңімпазы. Самбо күресінің әлем чемпионатының қола жүлдегері және де әлем барысының күміс жүлдегері Мақсат Исағабыловпен жақынырақ таныс боламыз. Ендеше Мақсатпен таныс болайық. Бүгін бізде мінекей менің жанымда Мақсат Исағабылов. Мәке, қош келдіңіз. Ең алдымен алтындай уақытыңызды бөліп, бізбен сұхбаттасуға келіскеніңізге көп рахмет. Көңіл-күй қалай? Көңіл-күй тамаша, өте жақсы көңіл-күй. Енді алғашқы сұрақ бізде осы өмірбаяныңыз жайлы айтып өтсеңіз, қай жылы дүниеге келдіңіз, қай жақта тұрасыз? Мен 1994 жылы 17 қарашада Қармақшы ауданында дүниеге келдім. 2005 жылы осы спорт залға барып, әкем Болат Кенеев жаттықтырушыма табыстап, сеніп спорт жолы басталды. Енді бағана осы өзіңмен сұхбаттасуға келе жатқан кезде ақпараттарды оқыдым. Сіз бір емес бірнеше спорт түрімен айналысады екенсіз. Оның ішінде жаңағы қазақ күрес, самбо, дзюдо. Неше жастан осы спорт түріне келдіңіз және бірдей спорт түрімен айналысу қиын емес па? Жоқ, ешқандай қиыншылығы жоқ. Жаңағы самбо күресінде, самбо күресі болсын, дзюдо, қазақ күресі, үш күресте де өз айырмашылықтары, ерекшеліктері бар. Атап айтсақ, самбо күресінде аяқтан ұстап әдіс жасай беруге болады. Ал қазақ күресінде және дзюдо күресінде аяқтан ұстауға болмайды. Сосын жаңағы жерде жатқанда әдіс қолдануға болмайды. Қазақ күресінде, ал дзюдо күресінде, самбо күресінде қолдана беруге болады. Деген сияқты осындай айырмашылықтары бар. Және де осы үстіге киетін осы спорттық киімінде ерекшеліктері бар. Сондай ерекшеліктер. Осы спорт түрлеріне неше жастан бастап айналысқан дұрыс? Негізі қазақ күресінде ғылыми тұрғыдан жаңағы омыртқаның қатайғаннан кейін кішкене 10 жастан бастап қатыса беруге болады. Самбо, дзюдо? Оның үшеуі де бір күрес, сондықтан үшеуіне де сол 10 жастан бастап қатыса беруге болады. Түсінікті. Енді өзіңізді білеміз, көптеген жарыстарға қатысып жүрсіз, жүлделі орындарды иеленіп жүрсіз, көптеген елдерде болып жүрсіз. Өзіңізден өткен бір қызықты оқиғамен бөлісіп өтсеңіз, мысалы, күресіп жатқан кезде бір қызықты оқиға болды ма? Қандай қызықты оқиғалар өтті басында? Енді спорттағы әр жарысқа шыққан кез, әр жаңағы сапарға шыққан кездің барлығы қызықты ғой енді. Осындай кезде еске түспей қалады. Бір қызық болған, бір рет Кореяға баратқан кезімізде осы әскерилер арасында дзюдо күресінен олимпиадаға бара жатқанымызда біздің ұшақпен басқа сырт елге жаңағыдай сусынды қазақ елінің сусынды алып өтуге болмайды. Жаңағы неден өткізілмейді, жаңағы таможнядан. Сол кезде мен өзім сумкамен салғанымды білмейді екенмін. Ана таможнядан да білінбей өтіп кеткен. Жаңағы Корея мемлекетіне барып, жаңағы қонақ үйге орналасқаннан кейін барып қарасам, өзіміздің кәдімгі тастай суымызды алып өтіппін. Сояққа барып, өзіміздің суды ішіп, қазымызды алып барғанбыз, қазы қартамызды. Енді жарыстарда өзіңіздің жиі қолданатын үш тәсіліңізді көрсетіп өтсеңіз қазір. Көрсетіп өтейін. Атап айтсақ, іштен шалу, қырқа шалу деген әдістерді жиі қолданып, осы әдістерім жаңағы
өзімнің коренный прием дейді ғой, сондай приемдарым бар. Менің осы жарыста жиі қолданатын әдісім іштен шалу деп аталады. Көрсетіп өтсек, мінекей. Бұл бірінші әдіс, екінші әдіс осы қазақтың қара жамбасы дейді ғой. Осы әдіс мінекей. Осылай алып. Үшінші әдісім, енді бұны іштен шалып, аяқты көтеріп жақтыру, пат-пат деп айтылады. Осы спорт түрлерінде енді қазір әлем бойынша енді айналысып жүрген спортшылар енді жеткілікті. Өзіңіздің ойыңызша топ 5-тікті атай аласыз ба? Мықты дзюдо, самбо және қазақ күресі. Осы үшеуі әлем бойынша топ 5. Енді қазір әлем чемпионатын 10 рет қатарынан ұтқан франциялық дзюдошы бар, Тедди Ринер деген. Бірінші сол палуанды атап өтсем болады. Екінші Ильядис деген грек палуаны бар. Олимпиаданың жеңімпазы, 18 жасында олимпиада жеңімпазы болған. Қазақ күресінде енді бәрібір сырт елдің палуандарын жаңағыдай айтқанмен, бірақ бәрібір де өз қазағымызды мақтағымыз келіп тұрады. Қанша дегенмен өз осы қазақ күресіндегі, дзюдо күресіндегі, самбо күресіндегі болсын, өз ағаларымызды үлгі тұтамыз. Қанша жерден сырт елдің палуандары мықты болғанмен, бәрібір де мойындағымыз келмейді. Бәрібір де біз қазақ өз мықты екенімізді дәлелдегіміз келіп тұрады. Сондықтан осы спорттағы атап айтатын болсам, осы Шыңкей Бержан ағаларымыз мықты, Айбек Нұғымаров, Руслан Әбдіразақ, Ұлан Рысқұл сынды осы палуан ағаларымыз мықты ғой. Енді жаңа айтып өттім, көптеген жарыстарда болдыңыз, көптеген елдерде әлем чемпионатын, әлем барысына қатыстыңыз. Осы 15 жыл болды осы сіздің спорт салаңызда жүргеніңізге. Осы 15 жыл ішінде бір болады ғой, есте қалатын бір қарсылас, өте қиын болған қарсылас. Кім деп айта аласыз? Мен өте қиын болды деп айтатын қарсыласым осы Қазақстан барысында мен 1-8 ақтық сынында Ержан Шыңкеев ағамызбен белдестім. Ол өте тәжірибелі палуан. Ол дзюдо күресінде олимпиада ойындарына қатысты, әлем чемпионаттарына қатысты өте тәжірибелі. Сол кісіден жеңілген кезде өзіме сол жеңілісті өзіме тәжірибе қабылдадым. Мен осы сұрақты өте жақсы көремін өзім. 15 жыл осы спорт саласында жүрсіз. 15 жылдың ішінде мақсат қанша қаражат тапты? Енді қанша табыс тапқан жобамен енді мен автокөлік жеңіп алдым, оның бәрін ақшалай айналдырып. Енді өзімнің жобамен бір осы спорттан бері бір 35-40 миллиондай болған шығар деп ойлаймын. Көрдіңіздер ме достар, спортпен айналыстықта үлкен қаражат табуға болады. Келесі сұрақ мынандай, бізде енді көптеген спортшылар өзінің жаңа карьерасы тоқтағаннан кейін ары қарай мектеп ашып, спорт мектептерін, бапкерлік шәкірт тәрбиелеп жатыр. Өзіңіздің алдыда сондай жоспарлар бар ма? Әрине бар. Өзім енді осы спорт жолындағы барлық тәжірибемді, осы спорт карьерамды аяқтағасын арттан еріп келе жатқан жасөспірімдерге, жастарға өз тәжірибемді бөлісіп, үйретіп, жаттықтырушы болу ойда бар. Мектеп ашу үшін? Мектеп ашу енді, мектеп ашу да ойда бар ғой. 30-40 миллион тапсаңыз мектеп ашу оңай шығар деп ойлаймын. Жастарға, қазір өсіп келе жатқан жасөспірімдерге қандай кеңес айтасыз? Енді қазіргі жастар, жасөспірімдер өте алғыр, жақсы барлығы.
Жастарға айтатыным тек осы, тек еңбектеніп, бұл жеңіл келмейді. Оған көптеген тер төгу керек. Енді спортпен айналысатын болсын, спортпен айналыспайтын болсын, жастарымыз қазір көп қой, сол жастарды тек осы спортпен айналысып, білімді болып, елдің атын шығарып, қазақ еліміздің көк туын желбірететін ержүрек азаматтар болса екен. Мақсат, сізге көп рахмет айтамыз, алғыс білдіреміз. Енді алдағы өміріңізге, осы спорт карьераңызда үлкен жетістіктер тілейміз. Құдай қаласа, әлем барысы болыңыз. Көп рахмет. Like a party.